Кайырлы күн, құрметті жерлестер, құрметті ұлттық паркінің ұжымы, ардагерлері, сіздерді осы мерейтоймен шын жүректен құттықтаймын. Осы орайда аудан әкімі Ардақ Әнуарбекұлы Кісентаевтың құттықтау сөзін жеткізуге рұқсат етіңіздер. Құрметті жерлестер, құрметті табиғат жанашырлары, сіздерді барша Баянауыл жұрты үшін аса қадірлі оқиға Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің 40 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Сан ғасырлық тарихы мен сұлу табиғаты үйлескен Баянауыл халқымыздың киелі мекені, ұлт руханияттың алтын бесігі, табиғаты көркем бұл өлке бүгінгі және келер ұрпақ үшін баға жетпес байлық. 1985 жылы құрылған Баянауыл ұлттық табиғи паркі Қазақстандағы алғашқы ұлттық парктердің бірі ретінде ел экологиясын сақтауға, табиғи мұраны қорғауға зор үлес қосып келеді. Туризм мен өңір дамуына пайдасы ұшан теңіз. Бұл табиғатпен үндестік тапқан елдің үлкен жетістігі. Мерекелі күнде ұлттық парк жүйесінде ұзақ жылдар бойы табанды еңбек еткен сала ардагерлеріне алғысымды білдіремін. Сіздердің табиғатты аялаудағы адал еңбектеріңіз бүгінгі ұрпаққа үлгі, болашаққа қалатын өнеге. Сондай-ақ бір әулеттен бірнеше буын осы салада қызмет етіп келе жатқан зор құрметпен атап өткім келеді. Еңбек династиялары ұрпақ сабақтастығы. Сіздер кәсібилік пен отансүйгіштікке негізделген жолды ұрпақтан ұрпаққа аманаттап келесіздер. Осындай жанұялық үлгі елге жерге деген сүйіспеншіліктің шынайы көрінісі. Алдағы уақытта табиғатқа деген қамқорлық жасалған таба берсін. Баршаңызға мықты денсаулық, отбасыларыңызға амандық, толағай табыс пен мерекелік көңіл күй тілеймін. Береке құтты болсын.